Арыс қаласында кездесіп, өздеріңізбен сұхбаттасып, қандай да бір мәселе болса, соны ортаға салып, талқылауға келіп отырмыз. Сіздерге осы кездесуге уақыттарыңыз тауып, бүгін, сен бүгін оған қарамаса келіп отырғандарыңыз үшін өзім жеке алғысымды айтамын. Мемлекет басшысы жаңа экономикалық үлгіге өту бойынша нақты тапсырмалар берген болатын. Оны әрбір халыққа жолдауында және де бізбен осыны кеңейтілген мәжіліс өткізгенде де жеке қабылдауында да айтып жеткізіп отырады. Оның негізгісі түсінікті, біз мынау бюджеттен қаржы алып, мынау әлеуметтік нысандарды инфрақұрылыммен қамтамасыз ету, бірақ сонымен қоса әрбір әкімге, аудан қала әкіміне, облыс әкіміне бірінші кезекте біз инвестиция тарту, яғни жаңа кәсіпорындар мен жаңа жұмыс орындарын ашу. Инвестиция тарту деген жай ғана былай сөз сияқты естіледі, бірақ оның артында ертеңгі күні біздің халқымыз үйренеді, ертеңгі күні бізде жаңа кәсіп пайда болады. Мысалы үшін біз мынау неде Түркістанға бір инвесторларды алып келіп отырмыз. Олар зерттеп Түркістан қаласы бойынша бірде бір соның кәсібіне маман таба алмады. Енді оны біз колледжден үйрету керек, ар жақты Кентауды көрсет, Кентауда бар деп соны үйретіп солай келіп отырмыз. Ал әрбір инвестор өз жобасымен келеді, жаңа кәсіппен келеді, оған біздің мынау қазақ балаларымыз үйреніп ертеңгі күні оның орнын, инвестордың орнын өздері басып, өздері ары қарай дөңгелетіп кету керек жұмысын. Екінші, агроөнеркәсіп кешенін дамыту және су ресурстарын үнемді пайдалану мақсатында су үнемдеу технологияларын кейіннен пайдалану. Ол да білесіздер, жылман жылға біз технологияны өзгертіп, үнемдейтін технология өту керекпіз. Енді мына Арыс қаласында онша білмейді ол, бірақ мынау бізде әсіресе мынау оңтүстік жақта орналасқан аудандарда үлкен проблема су мәселесі. Жылман жылға трансшекаралық біз өзендерге тәуелдіміз, ол жақта да өздеріне су жетпейді. Сол себептен бізде бірнеше мемлекеттен өткеннен кейін жылман жылға бізде су тапшы болып отыр. Сол себептен үнемдеу технология, жай ғана үнемдеу технология емес, одан ертең удобрениесіне береді, одан ертеңгі сол жерден алатын культураның өнімділігі де жоғары болады. Біз оған өтпесек, келешекте біз тұрып қаламыз, табыс өспейді, табыс өспегеннен кейін ертеңгі күні былайша айтқанда көптеген мүмкіншіліктерден айырып қалып отыратын боламыз. Мен де қазір мына Түркістаннан келе жатқанда көрдім, мына Ордабасы ауданынан Төрткүл елді мекенінен бері қарай өтіп, сосын жолдарды қарап отырмын, біраз суармалы жерлер бар екен. Жай ғана бізде ескі жонышқа өсіп отыр, басқа ештеме жоқ. Енді оның бәрін тоқтатып, біз жаңа дақылдарға, жаңа нелерге көшу керекпіз. Ол жай ғана көшу емес, ол ертеңгі күні пайда алып келетін, өнімділік жоғары, ертең осы жерде табыс жоғары болатын сондай дақылдарды біз тарту керекпіз. Мысалы үшін біз ана неге бардық, Хиваға, сол жерде көрдік. Одан алдын мен де мына Өзбекстанда неде жұмыс жасап жүрген кезде, елшілікте, сол жерде көрген болатынбыз. Мына ауыл жерлерде түт егу. Сонымен бастан айтып келіп жатқан едім, ана жол біз барған кезде сол жерде Өзбекстанның басшысы бізге көрсетті. 51 мың гектар бергенбіз, 400 мың адамды жұмыспен қамтыдық дейді. Бәрі ауыл жерде, бәрі әйел адамдар жұмыс істейді дейді. Қазір қосымша мақтадан 105 мың гектарды тағы да беріп отыр екен олар. Мақтаға қарағанда 2-3 есе жоғары дейді табыс. Соларды біз қазір бастап кеттік, мына Жетісай тағы басқа аудандардан. Сондай іздену керекпіз де, ізденіп жасайтын болсақ, ертең мынау біздің суармалы жер болмаса, мынау бағараларымыз бар, тағы басқа жерлеріміз бар, сол жерден олардың бәрін дұрыс қолдана берсе болады. Ауылдық жерлерді дамыту мақсатында өздеріңіз білесіздер, ауыл ел бесігі деген жобамыз бар. Арнайы осы ауыл жерлерге арналған. Арыс қаласында 2023 жылы 5 елді мекенге 947 миллион теңге қаржы бөлініп, 11 жоба жүзеге асырылды. Жиделі, Ақдала елді мекендерінде мәдениет үйінің 2 жобасына қаржы бөлінді. Қожатауға елді мекенінде спорт залдың құрылысының жұмыстарына, Атамекен, Сырдария елді мекендері 24 көшеге орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. Биыл
тағы да қосымша қаржы беріліп отыр, 730 миллион теңгеге 8 жоба іске асырылатын болады. Ауыл тұрғындарының табысын арттыруға екінші жобамыз бар, ауыл аманаты деген. Былтыр біз 19-да 8 миллиард теңге қаржы алып, облыс бойынша сол әрбір аудан қалаларда 4-4 ауыл округтерін белгілеп, сол жерде 6 бағыт бойынша қаржыландыру жүргіздік. Биыл қаржын тапшысына байланысты бізде 13 миллиард қана берді. Біз қосымша сұрап отырмыз, бірақ 13 миллиардтан қазір қалып отқан 10 миллиард, бірақ оны өзі де бізде наурыз айынан бастап беру керек еді, бірақ ол созылып отыр. Енді мамыр айы деп отыр, енді қазір маусым айына деп отыр. Көріп отырсыздар ба, мынау экономика өзгеріп тұрады. Бір кезде табыс дұрыс, бір кезде тағы басқа болады, бір жақтан шығындар болады. Қазір көп деген біздің көріп отырсыздар ба, солтүстік, батыс өңірлерді су басып отыр, ол жаққа енді қыруар қаржы керек. Сондай-сондайлар жағдай болып қалады. Бізде тыныш кезде, республикадан қолдау бар кезде осындай мүмкіншілікті пайдаланып, ауызбіршілікті тартып, жаңа бір серпін алып кету керекпіз. Ауыл аманаты бойынша енді-енді түсініп келіп отқан азаматтарымыздар бар маған. Айтады, биыл мен алмаппын, бекер қыппын, биыл алсам бола ма дейді. Енді жобаны тапсыр, көреміз деп отырмыз. Ал енді биыл қаржы болмай қалса, енді ол кәсібінен айырылып қалды деп айтуға болады. Биыл болған 770 миллион теңгеге 131 жоба былтыр қаржыландырылды. Одан бөлек дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылдық жерлерге жолданған жас мамандарға қолдау көрсету мақсатында 2023 жылы 17 маманға 6 миллион теңгеге бір реттік көтерме жәрдемақы берілді. 5 маманға тұрғын үй сатып алу үшін 26 миллион теңге көлемде бюджеттен несие берілді. Жалпы мемлекет басшысы орта білім беру мекемелерін жоғары жылдамдықты интернет желісімен қамтуды тапсырған болатын. Біз зерттеп талдап шыққаннан кейін облыс бойынша 330 мектептеріміз бағанағы стандартқа сәйкес келмейді екен. Бұлай келіп тұрған 20 мегабит секундында екен, бірақ оны өлшеп, сосын ана мектептің ішіне таралған кезде ол да жетпей қалады екен. Мен сонда шешім қабылдап, былтыр президентіміз тапсырма берді, соған сәйкес 300 қазір 29 мектепті біз Starlink деген жүйесіне қостық. Біреу ғана қалып отыр, америкалық тарелкалары Илон Маск деген инженер ойлап шығарған. Қазір мына сол орнатылған мектептерімізде 200 мегабит дейін кем емес беріп отыр. Жылдамдығы өте жоғары, сондықтан да бұл да жақсы біздің мектептерімізге мүмкіндік болды. Мына Арыс қаласында 15 мектепті осы Starlink-ке толық іске қостық. Арыс қаласының негізгі әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштеріне қысқаша айтып өтсем, 2023 жылы өсім байқалады. Жалпы өңірлік өнім көлемі 2021-мен салыстырғанда 23% өсіп, 2023 жылы 56 миллиард теңгеге жетті. Жалпы мынау темір жол бар, жер көлемі өте жақсы, керемет жағдай жасалынған, барлығы бар. Бірақ тек жұмыс істеу керек. 56 миллиард деген өте төмен көрсеткіш. Шағын және орта бизнес субъектілерінің саны соңғы 3 жылда 36% өсіп, 2023 жылы 6 мыңға жетті. Олардың өндірген өнім көлемі 75 миллиард теңгені құрап, 2022 жылмен салыстырғанда 26 миллиард теңгеге немесе 34% өсіп отыр. Өнеркәсіп өнім көлемі 2023 жылы 9 миллиард теңгеден асты, немесе орындалу 109%. Жоспар 1,3 миллиард теңгеге артығымен орындалып отыр. Өңдеу өнеркәсіп өнім көлемі өткен жылы 6 миллиард теңгеден асты, немесе орындалу 111%. Жоспар 1 миллиард теңгеге артығымен орындалып отыр. Құрылыс жұмыстарының көлемі соңғы 3 жылда 15% өсіп, 2023 жылы 6 миллиард теңгеден асты. Тұрғындармен кездесудің басты мақсаты осы проблемалық мәселелерді бағана айтқандай талқылау, және де өзімізде қандай да бір кемшіліктер болса, соны ашық айтып, соны шешу жолдарын қарастыру. Бағана да біз осы жерге келерден алдын, ордабасынан келетін газ құбырларын қарап, Арыс қаласы үш кезеңге бөлінген. Сол үш кезеңді біз 2022-де қараған кезде, 2020 жылы тапсырылу керек екен.
содан кейін біз қазақ газбен жұмыс істедік. Мердігер былайша айтқанда істеп тастап кеткен деп айтсақ болады. Міне соны қазір жұмыс істеп қайтадан қазақ газбен келісімге келіп, қазір басқа бір неге беріп, басқаруға беріп, келес газ дегенмен. Олар іске қосып, міне уәде берді. Қазір мамыр айында біраз елді мекендерді қосады, кварталдарды қосады. Қазан айының соңына дейін үш кезеңде 100% қосып береміз деп уәде беріп отыр. Сондай-сондай проблемалар бар, оның бәрін біз өзіміз ашық айтып, бірақ оны жұмыс барысына алу керекпіз. 2024 жылға негізгі капиталға инвестиция тарту жоспары 24 миллиард теңгеге көлемінде бекітілді. Осы жылдың 3 айында 1 миллиард теңгені құрап, жоспар 200 миллион теңгеге орындалмай отыр. Әрине, бұл жылдың басы, ондай кішкене бір орындалу-орындалмау болады, бірақ жылдың соңына дейін осы жоспарды орындау керек. Ауыл шаруашылығының өнім көлемі 3 айда 2 миллиард теңгені құрады. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 1 миллиард теңгеге кем орындалды. Статистика департаментінің ақпаратына сәйкес, осы жылдың 3 айында Арыс қаласында 92 өлім жағдайы тіркелген. Қан айналым жүйесінен 37, қатерлі ісіктен 8, жазатайым оқиғадан 6, жол көлік оқиғасынан 4. Сондай-ақ 6 бала өлімі тіркеліп отыр. Жас өспірімдер арасындағы ерте жүктілік ағымдағы жылдың 3 айында 5 жағдай тіркеліп отыр. Бұл мына құқық қорғауда, полицияда және де әкімшіліктің сіздерге құлақтарыңызға назар. Өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 4 есеге өсіп отыр. Қалада 2023 жыл атқарған жұмыстар туралы әлеуметтік экономикалық осы жағдай бойынша қазір регламент бойынша біз қала әкіміне сөз береміз. Одан кейін менде де бір екі сұрағым бар, кейін сұрақ жауапқа көшеміз. Телефондарыңыз қосылып тұрған болса, дыбыстарын өшірсеңіздер. Енді кезекте сөз мына Арыс қаласының әкіміне. Рахмет. Құрметті қала тұрғындары, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың 22 жылғы 3 наурыздағы өкімдерінің халықпен кездесуін өткізу туралы жарлығына сәйкес барлық деңгейдегі әкімдер халықпен тұрақты негізде кездесулер өткізіп тұрады. Өздеріңізбен облыс әкімі Дархан Амангелдіұлымен 3 рет өткен кездесу барысында 26 ұсыныс пікірлер айтылған. Бүгінгі таңда 26 ұсыныстың 21-і орындалды, 5-і орындалу үстінде. Осы мәселелерді шешу бойынша арнайы іс жоспары жасалып, жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Қаланың әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерінде жылдың қорытындысымен барлық салада оң динамика орын алуда. Жаңа Дархан Амангелдиевич, өзіңіз айтып кеттіңіз. Келесі мәселе 23 жылдың қорытындысымен 22,6 миллиард теңге инвестиция тартылды. Оның негізгілеріне тоқталатын болсам, Қаратау Транссервис құны инвестиция құны 3 миллиард теңге, мешіт медресе инвестиция құны 3 миллиард теңге, саябақ инвестиция құны 280 миллион теңге, мегагат жүшісі бірінші поливин хлорид түйіршіктерін және қоспасын шығаратын зауыт жобасын құны 600 миллион теңге, қуаттылығы 300 тонна поливин хлорид түйіршіктерін шығару, екінші жобасы пластикалық құбырлар шығаратын зауыт жобасы, қуаттылығының тәулігіне 2500 метр пластикалық құбырлар шығарады. Хан отбасылы ойын сауық кешені іске қосылды. Адам холдинг жүшісі полиэтилен қаптамаларын шығаратын цех іске қосылды. Қала бойынша 5 жылда жалпы құны 48 миллиард теңгелік 41 инвестиция жоба іске асырылады деп жоспарлап отырмыз. Мыңнан астам жұмыс орны құралады деп. Өңдеу өнеркәсіп саласы бойынша 7, машина жасау 1, туризм саласында 3, білім саласында 9, агроөнеркәсіп саласы 13, балық өсіру саласында 3, транспорт логистикалық 3, көлік саласы 1. Бұл қазіргі жоспарымыз, алдағы уақытта да бұл бағыттағы жұмыстардың қарқыны көрсетін болады. 24 жылы құны 18,5 миллиард теңгені құрайтын 18 инвестициялық жоба іске асады деп отырмыз. Олар атап айтатын болса, ең ірілері мегагат жүшісі, жалпы құны 9 миллиардқа жуық жұмыс, 5 жоба іске асырады деп отырмыз. Бірінші жобасы Европаның А стандартына сәйкес келетін транспорттық логистикалық орталығы.
екіншісі астық сақтау қоймасы, үшінші жоба транспорттық логистикалық орталығының жүк тасымалы ұйымдастыру үшін 12 дана ауыр жүк көліктері алынды. Төртінші жоба автомобиль немесе теміржол арқылы тікелей қосылған бағыттар бойынша жүктерді ауыстырып тиеу орталығының қызметін атқару. Бесінші жоба газ бен электр өндіру станциясы. Және де арыс минерал суы, минерал су цехын кеңейту, автоматты түрдегі өндірістік құрғылар және дайын өнімдер сақтайтын қойма құрылысы. ЖК Нұрманова жеке мектеп құрылысы 600 миллионға салып, биыл осы 42-ке береміз деп отыр. Жеке кәсіпкер Медетов отбасылық спорттық бассейнінің кешенін салу және Намаев жүсісі қос брандалы құм жуға арналған шикізатты ұсақтау, сүзгілеу, жуу құралдары, жабықтары. Және де жеке кәсіпкер Айнұр Бектемірқызы 150 миллион теңгеге мектепті биыл ашамыз деп отыр жаңа өз есебінен. Ауыл шаруашылық саласына келетін болсақ, біраз жұмыстар атқарылды. Каспилем завод жүшісі 23 жылы 2000 бас асыл тұқымды ірі қарамал импорттады. 24 жылдың екінші жарты жылдығында қосымша 1630 басты импорттау жоспарлап отыр. 23 жылы Қождығай ауылдық округінен қамқор СПК 120 гектар жерге айналмалы жаңбырлатқыш қондырғысы орнатты. 24 жылдың сәуір айында Қождығай ауылдық округінен қазақ агро астық жүшісі 100 гектар жерге барабан типті су үнемдеу технологиясын орнатып іске қосты. Кент Милк түйесін қайта өңдеу ұнтақталған өнім шығарып экспорттауда. Түркістан агро КЗ 15 мың бас ірі қара мал бордақылау алаңын биыл бастап бітіремін деп отыр. Бұл бірінші кезеңі. Және де Мыңбай шаруа қожалық тоғанды балық шаруашылығын іске қосып, бүгін таңда 5 мыңға жуық шабақты өсіру жұмыстарын жүргізуде, қосымша 10 мыңнан аса шабақты өсіруді жоспарлап отыр. Ауыл аманаты бойынша өзіңіз айтып кеттіңіз, осы бізде 5 ауылдық округтерде ауыл аманаттың былтырғы жылы қатысып 770 миллион теңгеге 131 жобаға қаржыландырылды. Халықтың табысын арттыру мақсатында арнайы жұмыспен қамту картасы бекітіліп, Арыс қаласы бойынша 3763 жаңа жұмыс орны ашылды. Сонымен қатар мемлекет басшысының 10 мың тұрғынға 100 тұрақты жұмыс орындарын ашу жөніндегі тапсырмасына аясында былтырғы жылы 977 жұмыс орындары ашылды. Мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек бойынша 1600 отбасы қаржыландырды. Теска Трейд жүшісінің демеушілігімен 47 миллион теңгеге Арыс қаласының аз қамтамасыз етілген отбасыларына 3 фура азық түлік себеті таратылды. Сонымен қатар қолғабыс қоры арқылы ай сайын 80 баланың шашын тегін қидырады. Хан ойын сауық орталығында апта сайын 44 баланы тегін барады. Жалпы демеушілер есебінен 1186 адамға 65 миллион теңгеге көмек көрсетілді. Ардагерлер орталығында күніне 50 зейнеткерге дейін қызмет көрсетіледі. Онда емдік массаж бөлмесі, массаж орындығы, тұз шахта, сенсорлық бөлме, тренажер бұрышы, йога бұрышы, бильярд столы, үстел теннис және шахмат, дойбы, тоғызқұмалақ ойын алаңдары мен кітапханамен жабдықталған, қарттарға барлық жағдай жасалған. Тең қоғам орталығында күніне 30 мүмкіндік шектеулі адамдарға қызмет көрсетеді. Оның ішінде емдік массаж бөлмесі, зағип жандарға арналған шахмат, дойбы, теннис ойыны мен спорттық дене шынықтыру жаттықтыруларына арналған тренажерлық жұмыс істеу бағдарламалары енгізілген. Зағип жандарға және балаларға арналған кітапханамен қызмет көрсетеді. Әлеуметтік дүкеннен ай сайын 150-ге жуық тұрмыс төмен отбасыларға тегін киім-кешектер таратылуда. Білім саласына келетін болсақ, қалада 38 мектеп, 2 колледж, 1 балалар үйі, 57 мектепке дейінгі 2 қосымша білім беру ұйымдары бар. Мемлекеттік тапсырыс аясына мектепке дейінгі ұйымдарда 6 мыңға жуық бала қамтылған. Арыс қаласы бойынша 16 елді мекенде 432 бала мектепке тасымалданады. Былтырғы жылы оқушыларға тасымалдайтын арнайы 3 жаңа автобус алынды. Мына халықтың үлкен рахметін жеткізгім келеді. Дархан Амангелдиевич, облыстан қаржы бөліп 3 автобус алып бердіңіз. Мемлекет басшысының арнайы тапсырмасы бойынша жайлы мектеп пилоттық жобасы
іске асырылуда. Биыл Тараз тұрғын ауданында 600 орындық мектептің құрылыс басталып, 42-ке беріледі деп жоспарлап отыр. Және 24-ші жылы Наурыз ауданы тұрғынында 600 орындық мектептің құрылысы басталады деп отырмыз. Одан бөлек Әуезов мектебінде 200 орындық қосымша корпусы берілді. Отырар тұрғын ауданында 600 орындық мектептің құрылысы, Жұрба мектебінде 300 орындық қосымша корпустың құрылысы жұмыстары жүргізілуде. Монтайтас елді мекенінде Онтай мектебіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Жеке кәсіпкерлердің есебінен Онтам тұрғын ауданында 150 орындық, Арыс қаласы Төле би көшесінен 300 орындық, Алатау тұрғын ауданында 600 орындық мектептің құрылысы жүргізіліп, 3 жаңа мектеп, 5 балабақша ашылады деп жоспарлануда жеке кәсіпкерлердің есебінен. Білім саласы бойынша мектеп пен балабақша жетіспеушілігі мәселесі толық шешілетін болады. Мәдениет және спорт саласына келетін болса, қала бойынша 26 мәдениет нысаны бар. Жаңа айтып кеттіңіз, ауыл ел бесігіне жиделі мен Ақдала елді мекеніне мәдениет үйі құрылысы тапсырылды, және Қожатауға елді мекенінен спорт кешені тапсырылды. Ақынбек көшесінің бойынан демеушілер есемінен Баркер бокс клубы ашылды. Қазіртанда 300 бала бокспен айналысуда. Әскери қалашықтағы ескі мектеп пен клубты сенімгерлік басқаруға беріп, демеушілер есемінен күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп, оны да іске асырып, кинотеатр, балабақша, мектеп боп ашамыз деген жоспарымыз бар. Демеушілер есемінен барлық жұмыстар атқарамыз. Денсаулық саласына келетін болсақ, денсаулық саласында 27 мекеме қызмет көрсетеді. Бүгін таңда Қожатай ауылдық округі, Қожатауға елді мекенде дәрігерлік амбулатория, Монтайтас ауылдық округі Атамекен елді мекенде фельдшерлік акушерлік пунктің құрылыс жұмысын жүргізу үшін жобалау сметалық құжаттамалары әзірленуде. Қала аумағында бос тұрған туберкулез диспансердің ғимаратын облыс басқармадан қабылдап, демеушілер есебінен дезинфекция, дератизация жұмысын жүргізіп, оны да күрделі жөндеуден өткізуді жоспарлап отырмыз. Арыс қаласына сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында саяжай 1-2-3, Көктем 1-2 де құрылыстары, сумен қамтамасыз құрылыстары жүргізілді. Сонымен қатар Арыс қаласына дейінгі суаққа құрылысы мен Арыс қаласының 13 көшесінің ауызсу жүйелерінің Ақтас елді мекенінің ауызсу жүйесінің құрылысы жұмыстары жүргізілді. Биылғы жылы іске асады деп отырмыз. Монтайтас, жиделі саналы елді мекендер ауызсу жүйесі күрделі жөндеуде. Бұлақ, Дарбаза, Жосалы, Тоғанса елді мекендерінде омега су тазалағыш қондырғысы орнатылады. Көкжиде облыстық бюджет есебінен Көкжиде, Қожатоғай, Байтоғай, Байырқым елді мекендерінде су мұнараларына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл бойынша да облыстық бюджеттен қаржы бөлдіңіз. Қала бойынша ауызсу құрылысына жалпы 2.2 миллиард теңге болатын 14 жоба әзірленді. Былтырғы жылы Тараз тұрғын ауданында кәріз бен жабдықтау желілерінің құрылысы жүргізілуде. Биыл аяқтаймыз деп отырмыз. Және де былтырғы жылы қала аумағында 6 тұрғын аудандарының табиғи газбен қамтылды. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, бүгін сіздің көмегіңізбенен мына газ мәселесі шешілді. Мына Қазақгаздан алынып, мына Жібек жолы келес газға сенімгерлікке беріліп, қазір барлық міндеттемелер алып, осы үш кезеңді толық қаланы газға, осы қазанға шүр толық қосып беруді міндеттемеге алып отыр. Және де кейбір көшелерге газ жүрілмеген көшелердің газын да өзі құрып беретініне міндеттеме алды. Одан бөлік электр жүйесіне келетін болсақ, биыл жылы Шағыр, Бақырша мен Ақтас елді мекендеріне электр желісінің құрылысы жұмыстары жүргізілуде. Былтыр оңтүстік жарық транзит компаниясының инвестициялық бағдарламасына сәйкес бірқатар жұмыстар атқарылды. Атап айтатын болсақ, Ақдала, Байырқым, Сырдария елді мекендерінде жалпы 17 шақырым электр желілері, 6 дана трансформатор жаңартылды. Қаладағы маңызды мәселелердің бірі жолдар. Жол бойынша жаңада өзіңіз айтып кеттіңіз, ауыл ел бесігі бағдарламасы есебінен Атамекен елді мекендеріне, Саналы, Ақдала, Жиделі елді мекендеріне жолдар жүргізіліп жатыр. Тұрғындарға қолайлы жағдай жасау мақсатында қалада 3 бағытта және барлық елді мекендерде 4 бағытта қоғамдық көліктер қатынауда. Биыл 291 миллион теңгеге инвестор есебінен лизингке 14 автобус алып жаңартылып, тұрғындарға қызмет көрсетуде. Қаладағы орталық қазандық тозығы жеткен болатын тұғын, өзіңіздің көмегіңізбен облыстық бюджеттен қаржы бөлініп,
тозығы жеткен қазандықты жөндетіліп, биыл осы көмірмен жанатын қазандықтар газбен жанып жұмыс атқарылатын болады. Оғанда үлкен халықтың рахметін жеткізіміз келеді. Одан бөлік, үкіметіміздің, өзіңіздің тапсырмаларға сәйкес аудан қалаларда көгалдандыру мақсатында 23-ші жылы Арыс қаласы мен ауылдық округтер аумағында 21670 дана тал, 2024 жылы 17835 дана облыстық есебінен берілген ағаш көшеттері отырғызылды. Сонымен қатар демеушілер есебінен қара ғаш 500 дана, Сирия розасы 200 дана, әртүрлі жеміс көшеті 200 дана, лигустра 12000, розагүл 5200, көп жылдық гүлдер 2000, жаздық гүлдер 2000 дана егілді. Ағаш көшеттері отырғызылған ұзындығы 22.2 шақырым жерге қоршау жұмыстары орнатылды. 13 шақырым тамшылап суғару жүйелері жүргізілді. Осы мақсаттарға 4 су ұңғымасы қазылды. Сондай-ақ демеушілік есебінен Арыс-Шымкент тасжолы Ағдала ауыл тұсындағы көп жылдық ағаштарының құраған бұтақтарын кесу жұмыстары жүргізілуде. Арыс-Шымкент тас жолын абаттану үшін демеушілер есебінен жасыл қоршау және Арыс-Монтай тас жолы мен саяжайға кірме жолына егілген ағаш көшеттерін қоршау жұмыстары жасалуда. Бұдан бөлек 1 гектар жер телімі бөлініп тұқымбақ құрылды. Арыс-Шардар айналма жолының бойында орналасқан бұл тұқымбақта түрлі ағаштардың ұрығы себілді. Қазіргі таңда тамшылап суғару әдісімен 80 мың дана жас көшеттер өсуде. Алдағы уақытта тұқымбақтың көлемін ұлғайту үшін 13 гектар жасыл аймақтан қосымша жер дайындалып, егу жұмыстары жүргізілуде. Нәтижесінде жергілікті тұқымбақта өсірілген көшеттерді қала аумағында отырғызатын боламыз. Қала бойынша жалпы 14 демалыс орындары бар. Қаладағы 6 жерге орналасқан балалар ойын алаңшаларына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қаланың 6 тұрғын ауданында балалар ойын алаңшалары мен спорт алаңшалары орнатылды. Сонымен қатар орталық көшелерге арка орнатылды. Байырқұм құжаттағы елді мекендерін футбол алаңшалары жөндеуден өтті. Арыс қаласындағы темір жолшылар Садықбек Адамбеков саябақтарына балалар батуты спорт алаңшасы әткеншектер орнатылды. Тадолдық елді мекенде демеушілер есебінен спорт алаңшасы салынды. Мегағатшысының демеушілігіменен стрит воркаут орнатылды. Теміржол саябағына биылғы жылы Мақатаев көшесінің бойына жалпы құны 200 миллион теңге құрайтын мегағатшысының есебінен өздері саябақ салып береміз деп бізге өтініш білдірді. Ол жұмысты басталайын деп атыр. Демеушілер есебінен теміржолшылар саябағынан 30 миллион теңгеге скейт-парк орнатылды. Сондай-ақ арнайы орындарға 60 дана қоқыс жәшіктерін орнату жоспарлануда. Демеушілер есебінен осы аталған спорт алаңшалы қорғау мақсатында демеушілік есебінен бақылау камераларын орнату жұмыстарда демеушілер есебінен ұйымдастырылып жұмыстары басталды. 23-ші жыл қасірет мемориалына ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Қаланы абаттандыру жұмыстары жалғасын табатын болады. Арыс қаласы Тәжібаев пен Ақынбек көшесінің қиылысында жеке кәсіпкер есебінен жаңа саябақ салынды. Тұрғындарға пайдалануға берілді. Одан бөлек бүгінгі таңда теміржол мекемесінен ұсыныс түсті. Осы теміржол саябағын сол кісілерге сенімгерлікке беріп, олар ары қарай өркендетіп, ары қарай жұмыстар атқарамыз деп отыр. Ол жұмыстарды да атқарып жатырмыз. Және де Дархан Амангелдіұлы өзіңіз берген тапсырмалар, белгілеп берген индикаторлық келісім шарт бар, тапсырмалар бар. Оның бәрін жыл соңына шейін орындаймыз деп жоспарлап отырмыз. Әлі оны сіздің тапсырмаңызды орындау үшін арнайы жол картасы мен келісім шарт жол картасы іс-шарасы бекітілді. Сол іс-шараға сәйкес жұмыстарды атқарып, берген тапсырмаларыңыздың бәрін орындайтын боламыз. Қысқаша болдым. Рахмет. Енді сұрақ-жауапқа көшсек, менде бір-екі сұрақтарым бар. Сіздерге де алдын қойып отырған бұл мәселе бойынша. Мынау 28 елді мекен, 4 елді мекен немесе 14% ғана ауыз сумен қамтамасыз етілмеген, 14% ауыз сумен қамтамасыз етілмеген Жусалы, Бұлақ, Дарбаза, Тоғансай дейді. Бұдан бөлек 12 елді мекенге ауыз су кестемен беріліп отыр. Иә, Дарханан кеше, бұл бойынша осы облыстық бюджеттің нақтылау барысында қаржы бөлінді.
осы елді мекендерге қаз су жүргізу және омега құрылысын қондыру бойынша қаз конкурстық жұмыстар жүргізіліп атыр. Осы жұмыстардың бәрі сіздің тапсырмаңызға қарай кезең-кезеңмен жылдың соңына шейін жұмыстарын атқарамыз. Басқарма. Бағынамыш бізде жетеді мекен тұрған Арыс қаласы бойынша, Арыс қаласына қарасты ауысына қамтамасыз етілмеген. Оның үшеуі қысқарды, статтанлардан алынады, төртеуі бойынша бейл... О, үшеуіне блок модуль қоямыз ба? Төртеуіне қоямыз. Төртеуіне қоямыз. Осы соңғы нақтылауда қаржаты қаралды, қазір конкурс нәтижелері аяқталып жатыр. Одан бөлек, сонда Арыс қаласының 100% ауысымен қамтамасыз етілген конкурс. Ал кестемен ішіп отырғандар? Кестемен 12 елді мекен ішіп отыр. 12 елді мекені, 10 елді мекені биыл шешуді жоспарлап отырмыз. Қаржылар толық қаралды. Үшеуі бойынша құрылыс монтаждар жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қалғандары бойынша ауыл іргесі бойынша күрделі жөндеу жұмыстары басқа бағдарлама аясында ағымдағы жөндеу арқылы 10 елді мекен шешіледі. Қалған екеуіне жобалау сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Қосымша айтып берсем бола ма? Бұл жерде біздің кестемен су ішіп отқан ауылдар, ол жаңа теміржол мекемесіне қарайтын ауылдар, Қабылсай, Шағыр, 40-шы разрез, сол бойынша жобалық сметалық құжаттамалардың бәрін дайындап республикаға ұсыныс бердік. Сол қаржы бөлінетін болса, оны да бастайтын боламыз, жаңа айтып өттік. 40-шы разрез, Қабылсай. Ол осы екі елді мекен ана кестеме қалып, оны да шешеміз алды. Қашан тапсырдыңдар заявканы? Осы жыл басында тапсырғанбыз нақтылауға. Енді қазір нақтылауға жатырмыз. Қалған оны биыл шешіледі толық. Жарайды, тағы бір сұрақ. 28 елді мекен екі елді мекенде ғана табиғи газға қосылған. 7% ғана газ жүйесімен қамтылып отыр. Жалпы бағанамына біз Арыс қаласын көріп өттік қой, бірінші, екінші, үшінші кезең бойынша. Ал одан бөлік басқалар бойынша, бізде қазір кеше ұлттық құрылтайда біздің мемлекет басшымыз тапсырма берді. Қосымша елді мекендерге мүмкіншілік беріп, газға қосындар деп. Оған қыруар қаржы бөліп отыр. Иә, 8 миллиардқа жуық қаржы қарастырайын деп отыр. 80 миллиард па берді республикаға? А, республикаға. Бізге қанша берді кеше? Бізге 8 миллиардқа жуық қарап отыр. 8 миллиард қосымша газды жүргізу үшін бізге беріп отыр. Арыс бар ма ішінде? Арыс та бар, барлық облыс аудандары бар. Бізде Жиделі Байырқұм ауылының құрылысы қаржы бөлінді, биыл бітіреміз деп отырмыз. Қалған Ақдала, Дермене, Монтайтас елді мекендеріне жобалық сметалық құжаттама дайындалып ұсынысты бердік. Бізде тек қалып тұрған Қожатоғай елді мекені, өйткені ол жерде тек условия аламай отырмыз. Агрессия шешілмеген. Одан кейін оны бастаймыз деп отырмыз. Қазақ газ бар ма бізде? Тек Қожатоғай бізде вопрос. Қазақ газ шақырмадық қой, да? Қазақ газ шақырмаған болу керек. Сосын және бір, біз анау басқармаға да сізге де айтқан болатын. Былтыр мен келген кезде сіздер уәде бергенсіздер, суды тапсырамын деп. Мынау телемұнара бойынша республикалық бюджеттен қаржы бөлінген байсын мекемесі сол уақытылы дұрыс айтасыз бітірмеді. Сол уақытылы бітірмеген үшін біз қазір 9 миллион штраф салдық. Одан кейін бар осы июньнің бірнеше бітірмесе деп жаңағы сотқа да бердік. Қазір сотта қаралып жатыр. Бірақ олар бітіреміз деп отыр. Сіз маған былтыр уәде берген едіңіз. Жылдың соңына дейін аяқтаймын осын деп. Мен сізге айтқан едім. Бірнеше рет келген кезде мен көзбен қарап байқап отырмын ғой, мынауыңыз бітпейді деп, сіз бітірем дедіңіз. Мердігерге шара көр деген кезде мен тапсырыс беріші осын бітірем деп не қылсын, енді бітпей қалды. Дархан Ауылыш, қазір бір 5%-дық, 2% жұмыс қалды, бірақ оған қарамастан мен сотқа бердім, бірақ осы июньнің ішінде толық тапсырамыз деп атыр, қазір жұмыстарын қарқынды жұмыс жасап отыр. Енді сотқа беріп тиісті құқық қорғау органдарына беру ол жарайды, оны бересіздер де, бірақ бізге мәселені шешу керекпіз қой. Шешіледі. Бізде әрбір ауданда бірнеше осындай нысандар тұрып қалған. Мен әрбір осындай нелерді түсіндіріп отырамын. Ол ана мердігерлерді өзіміздің ішімізден шыққан азаматтар ғой, солармен сөйлесеміз, оларға айтамыз, түсіндіреміз. Әрине біз мына заң жолымен сотқа бердік, құқық қорғау орындарына бердік, оларды қамайды, олар соттайды, бағана штрафын төлейді. Ал бірақ мәселе шешілмейді ғой. Біз әкім болғаннан кейін біз оны жан жақты қарап шешу керекпіз.
Менден мысал үшін келесі алып, осындай көп нелерді елді мекендерді беріп отыра берсек та болады. Е, бұлай қарсаңыздар занды бәрі. Бәрі құқықтық шегінде одан асып отқан жоқ. Ал бірақ мәселе шешілмегенде ол бәрі де дұрыс емес та. Оны бере беріңіздер, соттасай беріңіздер, бірақ маған нақты не керек, уақыт керек, қашан тапсырамын деген. Осы июнь айында толық бітіріп береміз деп уәде берді. Июнь айында. Келістік. Көп қабатты үйлердің 106 болса, соның 52-сіне тозығы жеткен. Оны модернизация бойынша бір нелеріңіз бар ма, жасап атқан тірліктеріңіз? Иә, бүгін таңда бізде 104 көп қабатты үй бар. Соның ішіндегі 52 үйдің тозығы жеткен. Ең көбісі мына екі қабатты үйлер. Ол бойынша сейсманы нығайту, күрделі жөндеуден бәрінен өткізу керек. Қазір барлық экспертизаларды алдық. Облыстық басқармадан сіздің тапсырмаңызға сәйкес комиссия құрылды. Сол комиссиямен бірге параллельно жұмыс жасап жатырмыз. Жобалық сметалық құжаттамаларды дайындап, халықпен протоколдарды дайындап жатырмыз. Сол шешім қабылдап, сол бойынша бөлек басқармамен ұсыныс дайындаймыз деп отырмыз. Бірге қарап жатырмыз. Сіздер мен бұны не үшін айтып отырмын? Өйткені мен Кентауға барғанда, былтыр Кентауда 55 үйді турладық, біз осылай. Көп қабатты үйлерді. Сол тәжірибе бар ғой, жақсы жүріп жатыр. Ордабасыда бірнеше үй жасады. Енді осы жерде жасаса болады сол. Қаз комиссиямен қарап жатырмыз бірге, облыспен бірге шешім қабылдауға. Енді осында қатысушылардың сұрақ жауабына жауап берейік. Сіз отыра беріңіз. Маған да сұрақ қоя берсеңіздер болады, қандай сұрақ болса да. Микрофон беріңіздер. Мұндай жақтан. Саламатсыз ба, құрметті Дархан Амангелдіұлы. Жаңа әкіміміздің есебін тыңдадық. Ілгерілеушілік барын біліп, көңіліміз толып отыр. Менің сұрағым, бұл бірінші рет көтерілген мәселе еді. Мынау арысқа кіре беріс жерде, мына шығыс жағымыздағы арка бар. Арыс қаласына, аумағына кіретін жер сол жер. Ол облыстық маңызы бар жол. Ол тек қана арысқа кіретін жол емес, арғы айналма жол арқылы Шардараға бағытына қарай кететін жол да осы. Осы жолдың екі жағының бәрі қазір тал егіліп, әдемі болып кеңейіп тұр. Енді осы жолға жарықтандыру мәселесі қазір проблема болып тұр. Осы тек бүгін емес, бұл біраздан бері айтылып жатқан мәселе. Осыны шешуге ықпал етуіңізді сұраймын. Маған бұл сұрақты қойған еді ғой. Бір жеке қабылдауында ма, осындайда ма, иә? Кездесуде қойған еді. Біз анау оны протоколға алып, біз жарықтандыруды қою керек еді. Қойылды ма? Бағана біз кірген жерде емес па айтып отқан? Ағаштар бұтап жатқан жер. Соны айтып отырсыз ба? Иә, сол жер. Иә. Облыстық жол. Саламатсыздар, Дархан Амангелдіұлы. Өрде қазір конкурс өтіп жатыр. Өткен сессияда қаражат қаралды. Нәтиже шықса, бұл жылдың соңына дейін орнатамыз. Жылдың соңына дейін орнатасыздар. Бірақ сіздер ана балаларға қарасыздар да, көп жерде біз мынандай жарықтандыру қоямыз, сосын мынау аяқ жолға жарықтандыру қоямыз да. Көп елді мекендерді бәрін қиратып кетіп отыр жастарымыз. Ұрып кетеді, сындырып кетеді, сол жағынан да сіздерді бір түсіндірме жұмыстерін жүргізіп отырсаңыздар оларға да. Өйткені біз қайта-қайта қаржы бөліп не жасамаймыз оған. Бір қойдық па, өзінің сол нормативтік несі мерзім бар ғой, соған сәйкес жасаймыз. Ал енді анау бір сындырған нәрсе ауыспай тұрса, ертеңгі тағы да айтатын әкімдер қайда қарап отыр деп. Келістік қой. Ана кісіге беріңіз. Тем более күйеу бала екен. Базарбай Нахан, Арыс қаласының тұрғынымын. Келдіңіздер ме, төрт көздеріңіз түгелденіп, отырсыздар ма, облыс әкімінің есеп беру жиналысына келіп, қош келдіңіздер Ергебекке, ассалаумалейкум отырған бәріңізге. Біріншіден, құрметті Дархан ханым, Арыс қаласына қош келдіңіз. Екіншіден, өзіңізді аман есен көргенімізге қуаныштымыз. Ел халық жұрт болғандықтан сұрақ болу бұл заңдылық, сондықтан да өзіңіздің рұқсатыңызбен екі сұрақ қойуға рұқсат етіңіз. Бірінші сұрақ. 23 жылы 9 маусымда мен қала әкімінің жеке қабылдауында болғанмын, Гүлжан қарындасым. Сонда Задара елді мекенінде Қалтыкүл ана атты балабақшамыз бар, соған кірме жолға 80 метрге асфальт салып беруін өтінген болатынмын. Маған қала әкімінің орынбасары Рысалбек Айтбаевтан жауап келді. 23 жылдан қалмай салып береміз деген, бірақ осы уәде орындалмай қалды.
осы уәдені орындауға ықпал жасауыңызды өтінеміз айналайын дархан әлім. Сұрақ, ата-аналар алаңдаймыз балаларға, жолда жүру қиын болды ғой оларға, тротуар салынбаған соң балаларға ары-бері жер жүгіріп жүр оларда. Бұл Сатықбек мектеп, Адамбек мектебі қаламызда үлкен мектеп бар. Сол мектепте 600-дей оқушымыз Құлапкөм Наурыз елді мекенінен келеді. Соларға бір 400 метрге Гүлжан қарындасыма мен өткенде айтқан болатынмын, осы жолға көмектесіңіз, машинаның жолымен жүр деп. Гүлжан қарындасыма айтуы бойынша бұған ақша жоқ деді. Осыған жәрдем беруіңізді сұранамыз. Есебін тыңдадық қой әкімнің, біз ісіне ақ жол тілейікші бәріміз біз. Әкімге денсаулық тілеп отбасына 5 деген баған береміз біз. Рахмет, рахмет. Екеуі де орынды сұрақ. Жалпы жеке басын үшін емес қой. Мен қазір жауап берейін, микрофон берісер кейін бұл кісіге. Мынау асфальт мәселесі. Асфальт мәселесін біздің жігіттер қарасын, аудан әкімшілігімен бірге. Қажеттілігін, сосын жағдайын, бірақ менде де бір ұсыныс болады сіздерге. Сіздер бізге өтініш жасап, осын жаса дегеннен кейін, ол біздің міндетіміз қой. Бірақ бізде сіздерден бір міндеттеме алғымыз келіп отыр. Сол салынып отырған асфальт қай көше болмасын, сол көше актеліп, краскілеп, заборларын бәрін тұрлы болу керек. Ағаш отырғызған болсын. Мен әрбір ауданмен кездесіп отырғанда, қазір өздеріңіз естіп отырсыздар ғой, президентіміздің бастамасымен Таза Қазақстан акциясы басталып кетті. Ол жай ғана акция емес, өйткені мынау елді мекендердің бәрін ретке келтіретін уақыт келді. Бірақ әрбір тұрғындар өздері де бастап жол қалмаса, ертең күні ешнәрсе болмайды. Мен кейбір елді мекендерге барғанда көрсем, көзге түсетін тек мешіт, тойхана және мектеп бітті. Басқа ештеме жоқ. Ал негізі елді мекенін көркін беретін тұрғындардың үйлері ғой. Бір үйлерді актеп, краскілеп, бір дұрыстап ұстап отырсаңыздар, әрине ол қандай ертең инвестор келсін, туристер келсін, басқалар келсін, олардың барлығы қарап отырады. Міне осы жерде мына кәсіпкерлер отыр. Не үшін бізге келіп, бізбен келісімге келіп, бірақ мынау көрші мемлекетке кетіп қалып отыр инвесторларымыз, тағы басқа нелеріміз. Туристеріміз сол жақ көп кетеді. Өйткені мынау лас болып жатса, құл қоқысы тазаланбай жатса, құл қоқысты әрбір жерге тастай беретін болса, ол жерден бәрі қашады, бәрі безеді. Өйткені ол жерде тұрақтылық жоқ, өйткені ол жерде тәртіп жоқ, сондай баға береді әрбір келген. Сондықтан да бізде мынау президентіміздің өзінің айтуымен бастама басталды. Соның барлықтерін осында осы сәтті пайдаланып отырып шақырамын. Әрбір тұрғын, әрбір осы біздің азаматымыз өз ауласын турлап, актеп, краскілеп отыру керек. Мен сіздерге айтайын, біз мына Түркістан қаласында актеп, краскілейміз, ана негізгі көшелерді өзімізді есебімізбен, демеушілер іздейміз, тағы басқа іздейміз. Бір күн сөрдің тұрғындары келіп, енді біз үйіміз қашан актеп бересіңдер дейді ғой. Енді олай болмайды ғой, үйреніп алды. Иә, біз оны үйренсін, көрсін деп отырмыз, бірақ енді сіздер де сондай міндеттеме алу керексіздер. Ал көше бойынша бағана асфальт салу. Асфальтты біз зерттеп қарайды, бағана 80 метр деп. Егер де қажеттілік болса, біз оның қаржысын қарастырып не жасайық, шешім қабылдайық. Тротуар бағана мектепке тротуарды ол керек. Оны қолдап біз жасап берейік Гүлжан мамына. Қараңыздар. Ертең күні бірінші кезекте баланың қауіпсіздігі ғой бізге. Беріңіздер. Берсеңізші. Саламатсыз ба? Батанамен келдіш. Мен Дермен ауылының тұрғынмын. Қойайдар ба Айгүл Мақамбет қызымын. Жалғыз басты анамын. Қоғамдықта жұмыс жасаймын. Көшені тазалаймын. Ол өзімнің еңбек ақым. Мен мына жарты үйде тұрамын. Жарты үйде. Қараңызшы. 2 минут. Мейлі жарты минут уақытыңыз кететін шығар. Өтініш сізден. Міне. Қарағұрт шығады, қырғаяқ шығады. Өзі жарты үй балқысы былай төмен түсіп кеткен, бүгін өліп қалам ба, ертең өліп қалам ба. Мен 2019, өзі жарты үй кіріп бара жатыр балқысы. 6 жыл болды мен қорқып өмір сүріп келе жатырмын. Қай жағынан бір күні осы опырылып түсіп қалама деп. Неужели Гүлжан Мамытқызы мен сізге
Постоянно үлкен жиналса да болам, білесіз. Қойайдарова Әлмахамбет қызынан, сіздер өзінше Темірханаға қайда, Ғанияға қайда, біздің алдың депутаты қайда. Қойайдаровадан шаршап кеткен өзі, ала көзбен қарайды маған. Қаққұтты қалталарынан шығарып, не өзелі инвесторды әкелуге болмайды, не өзелі кәсіпкер жоқ. Нам жалғыз басты анаға көмектесуге болмайды. Міне, өзім жүрегім ауырады, жоттам, давлениемін, жоттам. Жарамайым, күніге дәрі шығам, қазір бір қора дәрі міне. Дәрі ішпесем жұмыс істеймайым, аяқ қолым бәрі дірілдік кетеді. Өтініш сізден бір кәсіпкер тауып беріңізші мен сізге. Не істеу керек? Ана үйді реттеп маған сыртын андай қырып, ана шепірін бүйтіп жөндеп, мұсылман ғой есігім. Өзім қалған стройкам бар, өзім істеймін. Неше жыл стройкада істеген адаммын мен. Сізден өтініш, бір екі кәсіпкер, бір кәсіпкер мұсылман бар шығар. Әй, мына жетімге, жесірге көмектесіңші Құдай үшін. Неше баланс бар? Құдайдан берген бір қызым бар тұрмыста. Өзім жалғыз өзім тұрамын. 70 мың айлық, содан кейін екінші мәселе. Январда біз полный демалдық. Февраль, март. Қайғырылмен кеше соңға бардым. Коммунальный туралауға. Үш айлық көрсеткіш, екі айлық көрсеткішті апардымды. Өткізіп әкелдім, үшінші айлық көрсеткішті абразеске қарасам, айлықты 85 мың деп жазған. Қаяқтың 85 мыңы, шегі тұр менде ай сайын 70 мың теңге аламыз. Не деген сұмды 15 мың қаяқта сонда? Кім жазып отыр? Абразеске қойып қойған үш айлық көрсеткішті 255 мың деп жазып қойған. Кім? Жо, түсініп отырмын, қай жерде жүр? Не деген сұмдық бұл? Жұмыспен қамту ма? Жұмыспен қамту. Көше тазалай мен, намыстанбай мен, кім менің адал еңбегім ол менің. Сіздің есіміңіз кім? Қой Айдар ба, Айгүл Аймағанбет қызы. Айгүл Аймағанбет қызы. Сіз айқайлай берсеңіз, мен шығарып жіберемін сізді. Жоқ, кешіріңіз. Енді түсіндіріп бер десеңіз, түсіндіріп берейік. Айқайлай беремін десеңіз, оған ештеңе шықпайды. Жоқ, сіз уже шаршатып жіберді ғой бұлардың барлығы. Бізде 85 мың теңге заң бойынша ең төменгі айлық мөлшері. Заңмен былтыр бізде президентіміз көтеріп берді. Одан алым 40 мың еді, одан кейін 60 мың болды, кейін қазір 85 мың, қателеспесем, солай ма? Асия құралына 85 мың. 85 мың деген ол сізге начисление, тағайындалатын айлық. Ол айлықтан сізге индивидуальный подоходный налог, социальный налог салынады. Қазір нақты сөйлеседі ғой қазір. Содан сізге 85 емес, одан төмен сіздің қолыңызға түседі. Мен ойламаймын, бұл мынау қай жерде істеп жатыр деді бағана? Қоғамдық жұмыстан ол жерде мынау 2000 теңгеге 1000 теңгені сізден аламын деп ертең сотталуға, ондай мен білмеймін, ондай адам көрмеймін. Сіз бұл кісіге бухгалтерін шақырын, несін көрсетін, начислениясын, қоғамдық жұмыста істейді, 85 мың теңге алады, неге қолына бағана 75 мың ба, соны алады, соны түсіндіріп берсін, 70 мың. Есептеңіз, егер де қате болса, до начислен жасайсыз, қате болмаса, бағанағы индивидуальный подоходный налог бар, социальный налог бар, қанша алынады? Бар, міндетті зейнетақы жарнасы. Иә, оның анау несі бар. Өзіне түсетін, сосын отчисление бар ғой пенсионное. Иә. Ол бар. Бәрі де ол заң, оны әрбір айлық төлегенде ондай ұстап қалатын нелер болады, салықтар. Қандай жұмыс болсын, ол болады. Бұл заңды. Бағана енді негізгі мәселе, сізде мына жарты үйде тұрсыз ғой. Жарты үйге мен біреулерді қазір ақылдасып, мен мына жерден сізге бірдесен айта алмаймын, бірақ біз сізге көмек береміз, мен сізге уәде беремін. Бағанағыдай шипіріңізді турлап береміз. Дұрыс. Мен сізді түсінемін. Бірақ сіздер де түсіну керексіздер ғой енді. Мен арманым әрбір қазақ әдемі үйде тұрсын деймін. Әрбір қазақ әдемі үйде тұрсын. Әрбір адам бірдей мүмкіншілікпен туылады өмірге келгенде. Бірақ енді тағдыр әртүрлі болады, енді сізде сондай жағдай болып жатыр дейсіз. Мен сізге өшірге маған соны уәжі қып айтқаннан кейін, мен сізге уәде беремін, көмектесеміз. Бірақ ертең демеймін, бірақ мен сізге көмектесемін. Келісіп па? Саламатсыз ба, Дархан Амангелдіұлы. Мен Сұлтанов Әсілбек. Осы Арыс қаласына қарасты Монтайтас ауылдық округінің Қалысай ауылынан боламын. Менің
қоятын сұрағым мына соңғы 2 жылдың көлемінде шешілмей келатқан мәселе. Мына біздің мына асфальт жолымыз осы Арыс, Монтайтас, Арыс, Шардара бағытына қарай жүретін. Бәріңіз білесіздер, осы Арыс қаласына қарасты мына Талдықұдық мөлтек ауданында жа құм өндіретін карьерлер орналасқан. Бұл жерде жаңағы ауыр, мына Қытайдың ауыр жүк көліктері жүреді. Оның жаңағы салмағын, перегрузын тексеріп атқан адам жоқ. Былтыр көктемде біраз контроль болып не қылды. Содан кейін бәрі уәдесін беріп кетті, бірақ мына жол тозып жатыр. Жол мәселесі. Осы мәселені шешіп беріңізді өтінемін. Сұрағыңызға рахмет. Бұны мен бірінші кездесуде осыны айтқан болатын. Мынау заңсыз карьер, сосын жүк көліктері артығымен артып алады да жолдың бәрін бұзып жатыр деді. Мен сол жерге басына барып көрдім. Шын мәнінде сондай ауыр жағдай екен. Бірақ енді оған өкінішке орай көп тиісті органдарда жұмыс істеу керек болатын. Бізде кәсіпкерлік. Шын мәнінде келгенде осы өзіміздің кәсіпкерлер ғой. Ол жердің мен сіздерге айтайын механизм қалай. Бірінші карьерді алу бойынша тұрғындармен кездеседі. Тұрғындармен кездесу өткізіп, солардан рұқсатын алады. Сөйтіп протокол жасалынады. Былтыр біз 6 айдан астам рұқсат бермей карьерлерге бәрін тоқтатып отырдық осы. Именно Арыс қаласында. Өйткені осына кездесуде әрбір неде мынау жолдың барын бұзып жатыр, елді мекен бар құрып жатыр деп солардың есебіне деп. Сосын Гүлжан мамамды сізге шақырып, сізге соны айтқан едім. Бұл кісілерге айтамыз, бізге уже халық рұқсат беріп, келісім бергеннен кейін біз ары қарай құқымшы қоюға. Біз лицензиясын береміз де, ол жерде өз міндеттемесін алады, осынша техника жұмыс істейді, мынандай салық төлейді, мынанша адам жұмыс істейді деп. Соны біз ұстап отырдық, сосын прокуратура келіп, біздің үстімізден тексеру жасап, біз өзімізге шара көру бастады. Одан кейін біз мәжбүр болдық беруге. Бермесек, ертеңгі күні оны бәрі де мәжбүрлеп береді. Сол себептен менде бірінші кезекте сіздерге мынау өтініш. Әрбір карьерді сөрде тұрғындардың рұқсаты болмаса, біз лицензия бере алмаймыз. Бастапқы рұқсатты сіздер өздеріңіз бересіздер. Сол себептен егер де бағанағыдай жағдай болса, сол жерде елді мекеніне аудан әкімдеріне де тапсырма беремін, халықты тұрғызып, біз бағанағы протоколда отзываем десеңіздер, бізге ұсыныспен шықсаңыздар, біз бағана лицензиясын қайтып аламыз да тоқтатамыз ол карьерді. Ол бір. Екінші, одан бөлек біз мынау бюджетті қараған кезде біз соған таразын қоямыз деп келіскен едік. Оған не жасадық біз? Бізде негізгі проблема осы Арыс, Сайрам және де бізде анау Сауран ауданы. Дархан Гелдиш, Арыс қаласына кіре беріске, мына Шардараға баратын жолда екі жерде арка орнатамыз. Олар арка өткен сессияда қаражат қаралды, қазір конкурс өтіп жатыр. Нәтижесінде ол жерде электронды весы дейді, және де салмақты өлшейді. Перегруз болса, мына сергек секілді сразу штраф водительге барады. Штраф қанша? Ол жерде перегрузға байланысты. Бір перегрузға. Иә. Бір миллион, бір жарым миллионға шейін барады дейді. Иә, ол бір штрафтың өзі. Біз сөйтпесек болмайды. Одан бөлек біз қазір көп деген осындай карьермен айналысып жатқандарға 2,5 миллиардқа ма штраф ұрып жатырмыз, қателеспесем бізде кәсіпкерлік басқармасымен. Оны да біз прокуратураға, ана Марк Шрейдер деген бір, оны анықтайды екен, қанша зиян келтірген экологияға. Сонда нелер көп. Бірақ бізде келісім бар полициямен. Осы жерде аудан басшысы отыр. Алдыңғы басшысы осын шешем деген кезде маған берген мәлімет бойынша, енді мен бірдеңке деп айта алмаймын, бірақ ол кісіні өзі басқарып отыр деген сол жер заңсыз карьер. Содан кейін біз ұсыныс жасап, ол кісін босатын істеп талап қойдық. Бізде Мұрат Талапшыке. Сол бойынша сіздер уәде бергенсіздер. Заңсыз карьер. Заңды істей береді, бірақ заңсыз карьерді тоқтатамыз деп. Солай ғой. Тәртіпке келді ғой, а? Соны сіздер бақылаудан жібермеңіздер, өйткені біз әр жылына екі рет жабық түрде, мұны осында әріптестерім барлығы біледі, мен өзім жеке бүкіл осындай проблема барын өзім көтеріп тағы да талқылаймыз.
Біз солай талқылаған есебінен бізде осы жерде полиция басшы алдын біз босаттық. Айтып отырып, мынандай өде берді, істемет деп. Осында жиналыста бізге айтты шыны керек. Анау транспортный инспекция ұстаған, сөрдегі анау машинелерді заңсыз тасып отқандарды. 12 күн күтіп отырған ғой полицияны, полиция келмей отырған. Соны айтқаннан кейін, сонда анықталғаннан кейін біз босатуды талап еттік. Сондай болып жүрмесін, оны бақылаудан жібермеңіздер. Өйткені сосын мына тұрғындар сіздерді бағанағыда егер де бір жерде дұрыс заңсыз немесе перегруз болып отса, сол нені мекемені анықтап, сол жерде мен бізге берсеңіздер, біз мына аудан әкімі ұйымдастырады, халықты қайтадан жинап, бағанаға берген рұқсатын, протоколын барын отзыв жасаса, біз оны лицензиясын қайтып алуға әрекет жасаймыз. Тоқтатамыз жұмыстарын, ондайларын. Келістік па? Рахмет. Саламатсыздар ма? Есімім Боранбаева Арай. Мен тұрғын үй мәселесі бойынша сұрақ қойғым келеді. Мен өзім тұрғын үй кезегінде тұрамын. Тұрғын үй беріледі ма? Жақын арада салына ма? Және де жақын арада ол тұрғын үйлер беріледі ма? Осы мәселе бойынша жауап алғым келеді. Рахмет. Тұрғын үй мен жер кезегі ең өзекті мәселелердің біреуі бізде. Бағана ауыз су, оны біз қамтамасыз етеміз дейміз, жарайды ауыз суды бюджеттен берсек болады. Абылай жерін бар жеке меншік болып кеткен. Тұрғын үйге қазір арендалық үйді мынау кезекте тұрғандарға, осал топтағы азаматтарымызға биыл бізде облыста 2500 пәтерге қаржы бөліп отыр. Оны Түркістан қаласы және аудандарға. Енді аудандарға келген кезде ол жерде мына инженерлік инфрақұрылым сәйкестігіне қараймыз, дайындығына. Әрбір шаршы метрге 260 мың деп біз белгілегенбіз. Соны қарастырып, қай аудан дайын болса, біз соларға береміз. Бірақ ол ертеңгі күні үй кезегімен берілетін болады. Сіз осы бойынша дайынсыз ғой, да? Бізде бар ма, басқармадан кім бар? Бізде 2500 қанша болды? Биыл беріп атқан арендалық үйге. 2,5-нан астам, мысалы. Құрылыс басқармасы арқылы. Жарайды, құрылыс басқармасы болса. Бағана мен бір үйге барып келдім. Қанша 120 пәтер десіп? 120 пәтер. 120 пәтердің құрылысы басталыпты осы жерде. Ертең күні олармен біз келісімге келіп жасап отырсақ, сол жерден бағанағыдай сіз айтқандай үйлер кезек-кезегімен берілетін болады. Рахмет. Иә. Құжаты жоқ па? Саналы елді мекенінен боламын. Біз бұдан 3-4 жыл бұрын үй салып қойғанбыз. Үйіміздің құжаты жоқ. Қолымызда шешім бар, шешімнің түбірін іздедік. Архивтер жоқ. Бірақ қасымыздағы көршілеріміздің бәрі үйінің документін істетіп қойған. Бізде ғана документ жоқ. Мына әкім Гүлжан апайға да келдік, алдына арыз жаздық. Өзіміздің әкімдерімізге де барып жатыр, ешқандай шешілмейді. Енді шешіп беріңіздер десем, сіздерге әлі демплан бөлінбеген дейді. Бірақ көршілеріміздің бәрінде үйінде документ бар. Егер де заңсыз болса, сіздің көршілеріңізбен бірге үйлеріңіз бұзылады, заңсыз болса. Егер де заңды болса, сізге көмектесеміз, заңдастырып береміз. Со енді ол екі-ақ шешім. Мен сіздерге айтамын, Түркістан қаласы, Сайрам, әсіресе Шымкентке жақын жерлерде ауыл шаруашылық жерлерінің бәрін заңсыз иеленіп алған. Олардың бәрін біз заңдастырмаймыз, олардың бәрін бұзуға әрекет жасаймыз. Енді бұдан 15 жыл бұрын ол шешім алынған ғой. 20 жылда бұрын бар, 30 жыл болды істеп жатқандарына. Заңсыз әрекет тоқтату керек, қою керек, бітті. Енді соны қалай шешеміз, соны шешіп берсеңіз. Егер де кінәлі адам болса, біз оларды соттаймыз, қамаймыз. Заңсыз болса, үйді бұзамыз. Үйіміздің документі жоқ, мына 2,5%-тік мысалы кредитті де ала алмай отырмыз. Мысалы бізге неге қоятын неміз жоқ, осын залогымыз жоқ, үйіміз жоқ. Соны ала алмай отырмын, мысалы қарапайым халық. Осы жерді мен пайдалана отырып тағы да айтамын. Заңсыз ауыл шаруашылық жерлерді жеке үйлер соғып алып, сосын маған заңдастырып бер деп келгендер, оның бәрі бекер әрекет. Ондай ешқашан заңдастырмайды. Оны сіздікін туралы нақты мен айта алмай отырмын. Өйткені оның құжаттарын қараймыз да, қайда жерде, қандай елді мекен ішінде екенін,
Егерде бәрі келіп тұрса... Мекен, ана төрт күлден бері қарай кегеніңізде саналы деген ауыл бар ғой, тиеу. Сол ауылдың жолдың мұна жағында тұрамызда. Мұна жағы ауыл, мұна жағында ұжы 10 шақты үй салын қойған ғой, жолдың бойында. Дарханамын деш, мен заңдылығын жеке өзім қабылдайым сізді, сөйтіп өзім сізге жазбаша берейін заңдылығын қарап, өзім жауап беремін. Тұрса, көмектесіңіз, жандасып беріңіз. Бір сұрағым бар. Сосын ағай, не, ояққа әлі суда жүрмеген біз жаққашы. Артизан қазылып қойғанда, онда мына Гүлжан апайға кеп айтқанбыз. Артизанды бізге пайдалануға әлі берген жоқ. Ауылымыздың мына жағында су бар, осы суды да сағаттап ағады, осы суымызшы, ауыз суымыз. Біз кәдімгі кішкентай бала шағамызбен, ешекпенен, арбамен сол ауылдан канистрмен су. Жауабын айтайын, мен білемін ол бойынша. Дархан Аманович, ол бойынша былтыр келген бұл кісілер жеке қабылдауда. Біз ол саналы елді мекеннің екінші жағында жобалық сметалық құжаттама суға тапсырып қазір ауыл елбесіне қаржы бөлінді, одан кейін барып жолға да қаржы бөлінді, қазір құрылыс жұмыстары басталып жатыр. Биыл толық суы жол шешіледі. Қаржы бөлінді. Қазы да жоқ, асфальты да жоқ, әлі ішінәсе түспеген да? Түспейді ғой, енді басталды. Конкурс енді бітті, енді келдім шартқа отырып, енді құрылыс басталады. Мен сізге айттым ғой. Бізде суды өткізіп береміз, суды өткізіп береміз. Газ мәселесін жоба нелерін қарансыздар, газ мәселесіне уәде бермейміз. Жолды, бағанаға айтқандай, барамыз да көшеде үйлер актеліп краскіліген болса, жол береміз. Ондай болмаса бермейміз. Сосын тағы бір мәселе айтайын, айбетпеңіз. Күйеуім былтыр қолына диплом алған тұғын, енді жұмысқа тұру керек та, соған жұмыспен қамтуға баруым керек па, қалай? Қолына диплом алды ма, немесе бір... Қолына диплом алған не? Немесе оқыды ма бірден кен? Мал докторлық қой, оны мен бастығына кірейін десем, не сұрап отыр? Ақша сұрап отыр. Мен мысал 400 мың беретін, мен оған ақшам жоқ. Соны шешіп берсеңіздер. Осы неністі өтінішті маған арыз ретінде беріңізші, осы жерде қорғау орындарына мен қазір тапсырма беремін, басшылар да бізбен бірге келіп отыр. Тапсырма беріп, мен сразу сонымен айналыстырамыз. Қай мекемедесіз? Қай мекеме болғанда Тассайда колледж бітірген ғой, мал докторлық деген. Жоқ, қай мекемеге кіру үшін ақша сұрады дедіңіз? Мен ана не жақта ғой, Зардария жақта екен да, именно ол бастығы бұрын Омар деген ағай тұғын. Мен өз бастығына тікелей бармаған, мынанда қолбасшылар болады ғой бастығының. Сол кісілермен сөйлескен тұғын, менен ақша сұраған. Мен мысалы 400 мың беретін, маған ол, менде ондай ақша жоқ. Соны неге сіздер осындай кезде маған айтасыз, нағып жазып бермейсіз, осыны сұрап жатыр деп? Енді соны біз кіріп жатырмыз ғой, апайға қанша мәрте айтып жатырмыз. Қайда мына қорғау орындар кім бізді айналысатын? Сол бір екі мәселені шешіп берсең. Взятка бойынша прокуратура ұйымдастырыңыздар. Түсінікті ма? Бағанағы антикоррупционный службамен ұйымдастырыңыздар. Тартқанда бүгін дейші. Бізде жұмыс білімді, білікті азаматтарға береміз. Маған келді бір екі азаматтарды. Оның ішінде мен де бір былай алыс туыстарым да бар. Олар айтады, мен юристім дейді да, а мен сұрақ қоям, біздің ата заңымыз аты қандай десем, ата заңымызды білмейді бағана юристіміз. Ренжіме дедім, бұндай адамдарға мен жұмыс бермеймін дедім. Сен барда, анау дала бар, жұмысте. Ертең күн құртасың ғой сен бұл жерді, қоғамды құртасың, басқаны құртасың деген. Егер де сіздің жігітіңіз бағана шын мәнінде білім алып оқыған болса, оны біз тест жасаймыз да, мен сізге уәде беремін, жұмыс қалдырамыз, вакансия болса. Қосымша тағы дарқанам келгенше, бұл жерде жастар практикасы да бар, алғашқы жұмыс орны мүмкіндігі өте жоғары. Келісім мансап орталығына көмектесуге дайынбыз. Именно осыны жазып алыңыз да, осы маған есебін бересіз Асия құралына. Аппарат не бақылап алыңыздар. Рахмет. Ассалаумалейкум, дархан амангелдіұлы. Бүгін мен арысқа келдіңіз, қош келдіңіз, рахмет. Мынау енді мен осы арыс қаласының байырғы тұрғынымын. Есімім Тұрарбек, фамилиям Шылманов. Менің енді сізге қояйын деген сұрағым, жаңа өзіңізді қамтып өттіңіз. Осы мен қояйын деген осы газ жайын деді. Енді рахмет, қамтып өттіңіз. Сонда да мен нақтылап алғым келіп отыр. Мынау біздің арысқа газға келіп біраз болды. Бұл енді арыс қаласының орталығының азаматтарын көкейінде жүрген сұрақ болу керек. Мынау осы біздің орталыққа газ қай уақытта беріледі, соны нақтылап айтып берсеңіз. Мен бағана кездестім. Ол жерде мына
ең орталығы абоненттер нең көп екен, 3000-нан астам, 3600-ге жуық абонент, 3101-ке. Соның 10%-ын қосады осы мамыр айында. Сосын қалған 90-ын қазан айына дейін біз қосып береміз деп уәдесін берді. Мынау қыс түскенше қосып береміз деп уәдесін берді бағана. Оған мына аудан әкіміне де мен тапсырма беремін, келісім шартта соның бәрін көрсетіп, сосын басқарма сіздер де бақылап қалыңыздар. Рахмет. Болды ма? Онда бізде жеке қабылдау. Соған барсақ. Микрофон беріңіздер мына кісіге. Бізде қазір жеке қабылдау болады сіздің сұрағыңыздан кейін. Дархан Амангелдіұлы. Дархан Амангелдіұлы. Мынау мен Дермені ауыл әкімшілігіне келіп тұрмын. Дермені елді мекенінің тұрғыны. Арыс қаласының тұрғындарымен келіп қош келдіңіз. Менің аты жөнім Аман, фамилиям Әлпетаев. Дермені ауыл әкімшілігінің Дермені елді мекенінің тұрғынымын. Зейнеткер, Арыс қаласының құрметті азаматы. Менің сізге өтініш сұрағым үшеу. Бірінші сұрағым, биыл Дермені совхозының құрылғанына 75 жыл толады. Осы октябрь айында. Осы мәселені бір Гүлжанның алдына қойған едім, Гүлжанның шамасы келмей жатқан шығар. Бірақ фундамент минусовой құйып қойды, плюсовой құйып қойды. Енді осы Құда қаласы осы ауылдық клубты жылдың аяғына дейін жәрдем беріп, соғып беруге жәрдем етсеңіз. Соң қаржы бөлінсе, бұл бірінші сұрағым. Екінші сұрағым, қазір Дермені елді мекенінің жастарының бәрі арысқа қалып жатыр. Спорт комплекс жоқ. Бірақ жер бір гектар жер бөлінген, құжаты дайын. Осы екінші мәселе. Үшінші мәселе сұрағым. Дермені елді мекеніне ауыл ел бесігі жоқты кірмеген. Осыны кіргізіп берсеңіз. Менің сіздің өтініш сұрағым халықтың атынан. Рахмет. Жақсы. Мынау клуб бойынша қараймыз. Қазір мен жауап берейін де. Клуб бойынша қарастырамыз. Бізде анау мен шешім қабылдаған кезде жалпы облыстың барлық жағдайын қарап сосын қабылдаймын ғой. Мен әрбір аудан қалаларды аралап жүргенде шын айтсам сіздердің Арыстың жағдайы бізде Сауран ауданынан да жақсы. Сауран ауданы облыс орталығында тиіп тұр. Бірақ ол әлде қайда сіздердікі жақсы мына жерде жағдайларыңыз. Жермен де, басқа кәсіп жағынан да, темір жол басқа жағымен де барлығы жақсы. Бірақ мына клуб бойынша мен сізге уәде бермеймін, ол тікелей бізде бюджетке байланысты. Бюджетті біз қарастырған кезде өзіміздің приоритеттер бар. Бірінші кезекте бағанағыдай ауыз суды мен қамтамасыз етейік деп отырмын. Бағана ауыз сулардан егер де қаржы қалатын болса, сосын біз мектепке қараймыз, сосын тағы басқасын қарап, содан қалғаннан кейін біз клубтарды қамтамасыз етеміз. Қазір мысалы үшін мен клубты беріп қаржыны, ал мына жақта ауыз суымға қаржы жетпей қалса, ол да болмайды. Соған приоритетке қарап, біз соны бар қаржыны үнемдеп біз қарастырамыз соны. Мынау ауыл ел бесігі, иә, мынау Дермені деген неге ауыл ел бесігіне кірмейді? Ол кіреді ғой. Критерийге сәйкес келмей ма? Онда ұсыныс жазайық орталыққа. Иә, біз ұсыныс жазып сол жаққа не шығайық, қосуға ауыл ел бесігіне. Рахмет. Ау? Спорт комплекс. Спорт комплекс сол бағана клуб сияқты ғой. Екеуі бірдей. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, мен Арыс қаласының депутаты Ақтайдың ол қарсыойлы болған. Менің бір айтайын деген халықтың өтініші бар. Мынау Ордабасы ауданының газын тұрбасы өткен саналы қаражатаққа, мынау бүгін су қоймасына. Сол жерге халықтың өтініші бетіл қойып кетсе дейді, келешегі газ тартылса, сол жерді тартып алатын дейді. Оны мен қайбір ауданға барғанда маған сондай ұсыныс айтты ғой. Қай жерде ол айтылған, ол біледі, оны айтылған. Кеше қазығұртқа барғанда бір жерде айтты ғой сондай. Вентиль қойып кету керек дейді ана газ трубаға. Мынау екінші мәселем бар еді. Осы Арыс қаласында ауруханасында тегін дәрілер беріледі. Жүздеген шақырым жерден ақсақалдар аналарымыз келеді.
өшірет екі күн, аламай кететіні бар. Соны өзінің тұрғылықты жердіп, ауруханаларда берілсе, халықтың өтінші. Қарастырайк, басқарма қайда бізде? Саламатсыздар ма, Дархамай Гелдулы. Енді бұл жерде бізде аптечный склад ауруханада орналастырған. Банаға елді мекендегі жіберу бойынша қаршы қарастырайық біз ол мәселені. Диспансер бойынша тұрған. Көрсін. Жақсы. Ана жігітке сөз беріңіздер микрофонды. Содан кейін... Бер. Ассалам алейкум, арыс қалды ма? Ассалам алейкум, Дархан Амангелді. Мен есім Жақсыбек Мақсат мұғалім. 27 жыл болып бір мектеп мұғалім болып келе жатқаны. Менің айтқан мәселесі осы елдің мәселесі кешегі, Қытайдың мәселесі. Жаңағы қарындасымыз тұрып, жері заңсыз деп жатсыздар, тартып аламыз деп жатсыздар. Қытайлар заңсыз келіп, егіп жатыр қазір. Көрсетемін дегеніне құжатын бір айда көрсетемін деген, құжатын көрсетілген жоқ, шақырып көрсетемін деген белсенділер бар басқасына. Ол да заңсыз істелініп жатқан нәрсе, прокуратураға да жазылып жатыр ол. Заңсыз инвестор тартылып жатқан. Осы мәселені қазір мысалы айтып сұрағым. Заңсыз құжат көрсетілген жоқ, көрсетемін деген Гүлжан Мамытқызының уәдесі бар еді осы жерде. Кеше 4-ші мамыр күні өтіп кетті ол уәделі күн. 11-іне сізді келеді дегенсің, осы жерде айтылатын шығар десек, қазір тез бітіріп бата беріп бітіріп жіберейін деп тұр. Енді бір сұрақ. 500 миллион қазір ауыл шаруашылыққа ақша бөлінеді деген не шықты? Соны тиісті осы Арыс қаласындағы жаңағы жерді қайтарып алып жатыр, бірдеңке қылып отырған Қытайға бергенше, осы жері бар құтығын азаматтар бар, мал алайын десе ақшасы болмай жүрген азаматтарға жетеді ма сол ақша? Жоқ әлде жоғарыдағы таланттарға түсіп кетеді ма? Сол ақша жетсе осы халыққа, әрбір азаматқа жетсе, алдына барса жоқ осыны алып беремін, пәлен пайызын маған бересің деген ортада делдалдар жұмыс істеп кетеді ма? Тікелей осының жөн жосығы жобасы қалай берілетіндігі бәрі бұқаралық ақпарат құралдарына қазір мына жердегі мұғалімнің бәрін қинап газетке жаздырып жатыр. Болмаса Арыс каналына, болмаса Арыс ақиқатына жариялансын, ашық түрде болсын и соған әр депутат, 13 депутат өзінің мөлтегіне кем дегенде 5-6 адамды жағдайының бәрін білетіндерді алып сол жерге әкеліп сол қаражатты дұрыс бөлінуіне ықпал жасасаңыздар. Қазір бірақ мәселе мына қарындасының мәселесін бірақ жаба салдыңдар, заңсыз ба тартып аламыз дедіңдер. Қытайлар заңсыз егіп жатыр. Ол бесіне де белгілі нәрсе. Осыған жауап беріңіздерші. Енді Жақсыбек Мақсат дедіңіз ба есіміңіз? Иә, сұрағыңызға рахмет. Бірақ сіз мына жерде халықты тағы басқаларды жаңылыстырмаңыз. Мен сізге айтайын. Мынау 500 миллион теңге талан таражға аласыздар ма, немесе өздеріңізге алып аласыздар ма деген ол не сұрақ? Ондай сұрақ бола ма? А? Ал сізде дәлеліңіз бар ма талан таражға түсті деп? Сіз соны утвердительный неде айтыпсыз ғой. Үйтіп мен де қоя аламын. Ол ондай сұрақ дұрыс қою керек қой. Сіз айтсаңыз, мұны 500 миллион теңге бар ма, жете ма деп, сол ондай дұрыс қою керек қой сұрақты да. 500 миллион теңге егер де бөлінген болса, мен сізге гарантия беремін, тиісті адамдардың барлығы алады. Тиісті адамдар. Ол бір. Екінші, кейбіреулер болады, маған жеке қабылдауға да кіреді. Не залогы жоқ, не басқасы жоқ, не анау кредит алуға да, жеңілдетілген кредитке. Сосын маған берді, бер деп тұрады. Ондай болмайды, арнайы сенің тәртібі бар ғой. Ол бюджеттің қаржысы. Бюджеттің қаржысы болған кім, оның ертең сұрауы болады. Біз оны бағанағыдай залогсыз беріп жіберсек, ертең бізден де сұрайтын, мына жерде құқық қорғау орындары бар, бізді шара көреді дейсіз. Ол сіздерге қарағанда біз бірінші жауапкершілікке тартады олар. Пожалуйста, жазып беріңіздер. Кім бізде? Кімде бізде? Ауыл шаруашылық па? Ауыл шаруашылық. Субсидия бойынша айтып отырмын. Субсидия неге ол? Қандай неге? Бұл жерде жалпылама айтып жатыр ғой Дархан Әулеш. Жалпы 2.5% берілетін қазіргі таңда ауыл аманаты бар. Жоқ, ол несие ғой. Иә, несие. Ауыл аманаты ол несие. Несие қаржы. Оған тиісті тұрғындар өз құжатын тапсырып, 6 бағыт бойынша тапсыру керек.
тиісті мекемеге. Содан егер де бағанағы құжатын бәрі дұрыс болса алады. Солай ғой. Солай. Ол несие. Субсидия деп отыр ғой енді. Мемлекет. Субсидия бізде беріледі бағана удобрениеге. Екінші беріледі бізде анау дистопливан беріп отырмыз. Арзандатылғанмен тағы неге бар? Дақылға қарай бізде тағы субсидиямыз бар. Теплицаға бар субсидиямыз. Дарқынауылыш, мемлекеттік қолдау ауыл шаруашылығында бөлінетін Госагро сайтында барлық электронды түрде жүйеде тұр. Онда көрсетіңіз бағана сайтты, барлық тізімін бәрін көрсетіңіз. Кімге қалай берілетін? Келісіп па? Дарқынауылыш, біз Арыс ТВ-дан, Арыстың газетінен де чаттарға да бәріне жіберіп отырмыз оны. Постоянно жаңалықтардан беріп отырмыз. Арыс ТВ-дан беріп отырмыз бәрін. Оның бәрін. Арнайы. Енді мынау не бойынша? Инвесторлар бойынша. Бағана Қытайға жер берді деп отырсыз ғой заңсыз деп. Ол жерде бізде СПК қалған, СПК жеке осы немен келіскен, мен әлі өзім де көрген жоқпын шын айтсам. Бірақ ол Қытайлар деген, мен сіздерге айтайын, екі оларға талап қойып отырмыз. Бірінші, олар бізге солардың механизмін үйрету керек, қалай егу керек екен, қалай жасау керек. Кеше міне біз Мақтааралға бардық, жетісайда, иә? Жетісайға бардық. Солар үйретіп жүр, қалай егу керек екен мақтаны. Бізде традиционный баяғы 100 жылдан бері егіп атқан мақтамыз 25 центнер алатын болсақ, олар өзінің техникасымен көрсетіп бізді үйретіп атыр. Егер де күздігін бізде жақсы өнім беретін болса, сол жетісайда. Біз жетісай, Мақтаарал, Шардаранда сол технологияға өткіземіз. Біз үйренбесек, ертең келешегіміз болмайды. Мен өзім бардым сол Қытайға. Сол жерде барған кезде носки әшімнан да бит іліп отырып үтіктеуге. Айлығын қанша десем, $1,150. Бағана ашын бет кигізіп отырған жас балдар, қыздар отыр. $1,150. Солай дамып кеткен. Технология, қазір олар бүкіл неден отказ беріп, жоғарғы технологиялық неге производствоға кетіп отыр. Ал біз енді олардан қорқып былай отыра берсек, бізде ешқашан болмаймыз. Ертең күні мен оңтүстік Кореяға бардым, 50 мың қазақстандық сол жаққа барып жұмыс істеп отыр. Бұндай жағдайымызбен біз ертең күні мына жерде не айлығымыз төмен, бағанағыдай 85 мың алам, неге маған 70 мың береді деген сияқты болып қалады. Біз өзімізді олар тартып үйреніп, ертең көресіздер, мен сіздерге уәде беремін, 5 жыл істейді, 10 жыл істейді, солардың орнын біз өзіміз басамыз. Өзіміз басамыз. Міне мына жерде жас жігіттер отыр ғой, мен де жұмыс істедім, осыларға айттым, қорықпаңдар, барыңдар технологияны алып келіңдер сендер. Жерді Қытайға берілмейді, мен сіздерге уәде беремін. И ондай болмайды да, мен берем десем де бере алмаймын. Өйткені оны тіркемейді да, оны оформлетпейді да, тағы да басқа қылмайды. А бірақ бастапқыда біз олардан кеңесшілерді алып, сол жерді көрсетіп, техникасын әкеп үйрену керекпіз. Үйреніп алған кейін біз өзіміз ары қарай игеріп кету керекпіз. Екінші, оларға қойып отқан міндеттеме, олар бағанағы текстильный кластер ашу керек. Оны Түркістан қаласында тағы басқа жерге қойып отырмыз. Олар бағана жіп шығарады, матасын шығарады, оған краскілейді, одан кейін фабрика болады. 4000 жұмыс орнын ашасын деп міндеттеме қойып отырмыз. Біз оны үйрену керекпіз. Оны істемесек болмайды. Міне біздің көршіміз Өзбекстан соман шықты. Көріп отырсыздар ма? Өзбекстан қазір 1 килограмм шитінде, 1 килограмм мақтасында экспортқа жібермейді. Қазір олар өндейтін жіпті де экспорттан тоқтатып отыр. Одан терең өндеп, содан кейін шығару керекпіз. Өйткені өзіміздің азаматтар үйреніп, өзіміздің азаматтар жұмыс істеп, өзіміздің азаматтар табыс табу керек дейді. Жай мақтаны алып сатсақ, ертең оның пайдасы өте төмен болады. Сосын ол биржаға байланысты. Былтыр көрістер, 2 жылдан бері биржа түсіп кетті. Бізде мынау мақташыларымыз келді, маған қымбат бағамен өткізіп бер дейді. Мен қайдан өткізіп беремін? Оны сатып алатында жеке меншік қой. Ол өзінің убыткісіне оны ешқашан сатып алмайды, оны мақтаны қымбат қылып. Сол себептен біз бірінші бағана сортын дұрыстау керекпіз, екінші өнімін жоғарылату керекпіз. А үшінші, соны терең өңдеуді біз өзіміз үйрену керекпіз жұмыс істеуді. Бағана да айтып өттім ғой, мен мына жерде бір халдинг шығаратын заводты алып келдік. Соған қарасақ, маған айтады, господин әкем, сіздерде біз аралап шықтық, бірде бір жұмыс істейтін адам жоқ екен дейді, қалай үйретеміз бұлардың бәрін дейді. А қалай үйретеміз біз олардың бәрін істемесек? Біз өзіміз үйренейік, өзіміз табыс табайық. Біз бәрінесеге үйренеміз, бәрін істей аламыз, қолдан бәрінесе келеді. Тек қана біз осыдан өтіп, соны істеп алсақ, бітті. Ары қарай алып кетеді өзіміздің қазақтарымыз. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, маған осы ардагерлер кеңесінің атынан сізге бата беруді тапсырған еді. Соны қабыл алыңыз. Істеріңе
істеріңе сәтті болсын, бастарыңа бақ болсын, ата-баба аруағы жебей берсін, жақ болсын, Құдай өзі оңдасын, қызыл келіп қолдасын, сәтті болсын, бастама бақыт байлық мол болсын, ашық болсын күндерім, бассыңсын ілгері, талаптанған жастарың болсын мәңгі ілгері, жүлделі. Аумин.